Саламатсыздар ма, құрметті тыңдаушылар? Бүгінгі дәрісіміздің тақырыбы шикізат және кремний алу кезінде қолданылатын материалдар. Дәріс жоспары: шикізат және материалдар, оларға қойылатын талаптар. Екінші сұрағымыз кварцит. Үшінші кварциттің түрлері: көміртекті материалдар, ағаш көмірі және кремнийді балқыту үшін шикізатты дайындау. Шикізат және кремний алу кезінде қолданылатын материалдар. Кристалды кремнийді өндірудің бастапқы шикізаты құрамында кремний бар тау жыныстары. Бұл жыныстардың тотықсыздандырғышы ретінде әртүрлі көміртекті материалдар қолданылады. Кремний өндірісінде қолданылатын шикізат пен материалдар өте таза болу керек. Олардағы қоспалар неғұрлым көп болса, алынған кремний соғұрлым ластанады. Және кристалды кремнийді өндірудің электротермиялық әдісі болып табылатын шаңсыз процестің қалыпты ағымы қиындайды. Қоспалар кварцтың балқу температурасының төмендеуіне әкеледі. Сонымен қатар кварцтың кристаллитке өтуін тездетеді. Соңғысы электр доғалы пештің шлактануына және кварцталуына әкеледі. Кремний алу үшін ең қолайлы шикізат кварцит және кварц. Кварцит бұл негізінен кремний бар затпен цементтелген кварц кристалдарынан тұратын тау жынысы. Кварц кристалды құрылымының тығыз минералы, меншікті салмағы 2,59 пен 2,65 аралығында. Қаттылығы 7-ге тең. Түсі ақ, сұр немесе қысқы құрамдағы қоспаларға байланысты. Кремнийді балқытуға арналған кварц пен кварцит техникалық шарттарды ЦМТУ 11,75-ті қанағаттандыруы тиіс. Оған сәйкес олардың құрамында кремний, яғни кремнийдің тотығы кемінде 98,2% болу керек. Және қоспалар: темір тотығы 0,25%, алюминий тотығы 0,6%, кальций тотығы 0,25% болуы тиіс. Сыртқы түрі бойынша кварц немесе кварцит кесектерінің сынуы тығыз, біркелкі, таза болу керек және ақ, қызғылт немесе түтінді түстермен боялуы мүмкін. Ал сыртқы бетінде сазды және құрамында темір бар дақтар болу керек. Мұндай кварцит немесе кварц ірілігі келесі бөлшектерді қанағаттандыру керек. Яғни кемінде 100 көбейтілген 100 мм-ге және 300 көбейтілген 300 мм-ден артық болмауы керек. Кварцтың түрлері. Бұл талаптар ең жақсы қанағаттандыратын ұсақ кристалды кварц. Кварцтың біріктірілген кристалды агрегаттарынан тұрады. Ол айтарлықтай қаттылыққа ие және аз қоспалы. Метаморфтық цементсіз кварциттер ойылған шеттермен байланысқан тығыз іргелес кварц түйірлерінен тұрады. Үшіншісі кварцты құмтастар. Олар кремнеземмен цементтелген кварц түйірлерінен құмдардан түзілген. Бұл сорттардың ішіндегі ең таза кварц пен кварцит. Олардың құрамында шамамен кремний тотығы 98% пен 99% аралығында. Құмтастарда кремний тотығы 95% пен 97% аралығын құрайды. Келесі көміртекті материалдар. Көміртекті материалдарға келесі негізгі талаптар қойылады. Күлдің мөлшері төмен болу керек. Ұшпа заттар көп болмау керек. Жеткілікті беріктік, біркелкі және тұрақты кесек мөлшері. Үлкен реакцияшыл беттік және жоғары электр кедергісі. Кремнийді балқыту тәжірибесі барлық көміртекті материалдарға антрацит, термотантрацит, металлургиялық кокстерге қарағанда көрсетілген талаптарға ағаш көмірі сәйкес келетіндігін көрсетті. Алайда кремнийді балқыту кезінде бір ғана ағаш көмірін қолдану
ол шихтаны тым қопсытылатын етіп жібереді. Сондықтан мұнай көгісін қосу арқылы жою керек болады. Осындай қоспаның нәтижесінде пештің жүрісі жақсарады, оның өнімділігі артады және электр энергиясының шығыны азаяды. Сондықтан ағаш көмірін мұнай көгіспен қосып кремнийді балқыту кезінде тотықсыздандырғыш ретінде қолданады. Кремнийдің құрамы мен қасиеттері алынған ағаштың түріне байланысты өзгереді. Мысалы, қарағай көмірі. Оның құрамында күл 1% болатын болса, ұшқыш заттар 27,6, күкірт 0,38%, күлдің құрамында кремний тотығы 13,45%, алюминий тотығы 20,26%, темір тотығының мөлшері 1,24%, кальций тотығы 25,65%, магний тотығы 8,96%. Ал аққайын көмірінде күл 1,7% болатын болса, ұшқыш заттар 22,2%, күкірт 1,17%. Жалпы күлдің құрамы: онда кремний оксиді 19,32%, алюминий тотығы 31,22%, темір тотығы 1,78%. Ал кальций тотығы 22,40% болатын болса, магний оксиді 6,01% болады. Көміртекті материалдар. Көмірдің салмағынан күл, ылғал және ұшпа заттардың мөлшерін азайту арқылы анықталатын ұшпайтын көміртектің мөлшері 65% пен 72%-ді құрайды. Көмірдің көлемдік салмағы қарағай көмірінде 0,309% болатын болса, қайын көмірінде 0,43%. Көмірдің механикалық беріктілігі қарағайдыңке 5,5 кг сантиметр квадрат, ал қайынныңке 12,7 кг сантиметр квадрат. Күлдің құрамы шамамен келесідей: кремний оксиді 42%, алюминий оксиді 9% және темір оксиді 11% мен 18%-ның арасында, кальций оксиді 18%. Тәжірибеде көрсеткендей, кремнийді балқыту кезінде ең жақсы нәтижелерге ағаш көмірінің шамамен 25%-ын мұнай коксын қосу арқылы қол жеткізеді. Мұндай қоспа көмірмен енгізілген қоспалардың мөлшерін азайтуға көмектеседі және кремнийді балқыту кезінде пештегі қалпына келтіру процесінің барысын жақсартады. Кремнийді балқыту үшін шикізатты дайындау. Кристалды кремний өндірісі доғалы электр пештеріндегі кремнийді көміртекті материалдармен тотықсыздандыруға негізделген. Шикізат зауытқа, темір вагондарында немесе платформаларда жеткізіледі. Зауытқа шикізаттарды бөлек-бөлек ашық қоймада сақтайды. Бастапқы шикізатты кремнийге балқыту алдында шекті немесе білікшелі ұсақтағыштарда ұсақтап, кейіннен оларды барабанды електе немесе ұрғыш електе ұсақ түйектерді сұрыптайды. Тәжірибе көрсеткендей, кварциттің немесе кварцтың үлкен бөліктері тотықсыздандыруға үлгермейді және процестің жүруін қиындатады. Кварц түйіршіктері тез ериді және колошниктің яғни пештің жоғары жағында кварцтелуді тудырады. Бұл шихтаның тез өткізгіштігін төмендетеді. Осылайша пештің жүруін қиындатады және пештің өнімділігінің төмендеуіне әкеледі. Сонымен қатар кварц пен көмірдің құрамында көптеген қоспалар бар. Назар салып тыңдағандарыңызға рахмет.